Сәлем достар, бүгінгі видеоны бастамас бұрын сіздерге қарапайым сұрақ. Кету етістігінің ағылшынша аудармасы қандай? Leave. Ал келу етістігінің аудармасы? Жаяу келу немесе көлікпен келу? Come, arrive. Іздеу қалай аударылады? Look for. Осы аталған 3-4 етістікті кейбіреуін бірден еске түсіре алмауыңыз мүмкін. Мүмкін бірден жауап берген шығарсыз. Бірақ кейбір етістіктерді әттең мына етістікті мен танимын, бұл сөздің аудармасын білемін, бұны мәтіннен көргем немесе жаттағым, бірақ дәл қазір есіме түспей қалды деген кейде ойлар туындайды. Тек осындай кенеттен сұраған жағдайда ғана емес, жалпы сөйлеу барысында белгілі бір сөзді еске түсіру қиынға соғады. Ол тек тіл үйрену кезінде ғана емес, кез келген ақпаратқа байланысты. Кейбір жағдайларда біз өзіміздің еске сақтау қабілетіміз нашар ма деп жадымызды, нашар ма деп өзімізді ұрсамыз. Бірақ бұның барлығы табиғи жағдай және оны 1885 жылы немістің ғалымы Герман зерттеген. Герман Эббингауздың ұмыту қисығы деген графигі бар. Ол қисықта көрсетіледі. Біз алған ақпараттың белгілі бір уақыттан кейін қанша пайызы біздің есімізде қалатыны, ал қаншасы ұмытылатыны көрсетілген. Бұл қисыққа назар аударсақ, ақпарат алғаннан кейін 20 минуттан соң біз алған ақпараттың 60% ғана есте қалады екен. Ал 1 сағаттан кейін 45% шамасы. Яғни 1 сағаттан кейін біз алған ақпараттың жартысынан көбін ұмытып қалады екенбіз. Ал 1 күннен кейін 30%, 1 аптадан соң 23%, ал ары қарай тек 15% ғана қалады екен. Бірақ ол дегеніміз қалған 85%-ын мүлде ұмытып қаламыз деген сөз емес. Қалған 85%-ы ол біздің пассивті жадыда болады, қысқа мерзімді жадыда. Яғни біз ол ақпаратты кейін тағы бір еститін болсақ, онда біз білеміз. Мен осы затты оқығам, немесе осы затты көргем, естігем. Ал қалған 15%-ы дегеніміз біз оны басқаға жеткізе аламыз. Сол ақпаратты басқаға айта аламыз. Бірақ қалайша алған ақпаратты максималды түрде еске сақтап алуға болады және оны ары қарай қолдануға болады. Оған байланысты арнайы практика бар. Ол интервалды қайталау практикасы. Бүгінгі видеода біз сіздермен сол практика туралы сөйлесетін боламыз. Spaced repetition деп аталады бұл техника. Қазақша айтқанда интервалды қайталау. Атауының өзі көрсетіліп тұр. Интервалды қайталау, яғни белгілі бір уақыт өте араға бірнеше күн тастап қайталау деген сөз. Қазір бұл техниканы қалай орындау керек екенін және оған қандай заттар керек екенін, қаншалықты жүйе түрде қайталау керек, оның барлығын қарастырамыз. Ең бірінші жады қалай жұмыс істейтінін қарастырайық. Студенттерді мысалға келтірейік. Егер ертең арғы немесе 1 аптадан кейін емтихан болатын болса, бір семестр өткен мәліметтердің барлығын қысқа уақыттың ішінде қайталап шығып, емтиханды тапсырып, тек емтихан тапсырып жақсы баға алу үшін ғана солай дайындалған болатын болса, онда 1 жылдан кейін немесе оқу бітіргеннен кейін сол қарастырған мәліметтердің көпшілік пайызы немесе тіпті барлығы дерлік есте қалмауы мүмкін. Себебі олай дайындалу, олай қайталау, олай үйрену барысында алған мәліметтердің барлығы қысқа мерзімді жадыда болады. Ал қысқа мерзімді жадыдағы ақпарат ол тез ұмытылуға бейім. Бірақ бізге ұзақ мерзімді жадыға апару үшін, яғни алғыңыз келетін мәліметті ұзақ уақыт немесе ұмытылмастай еске сақтағыңыз келетін болса, онда осы интервалды еске сақтау әдісін пайдалану керек. Ол үшін сізге мынандай қорапша керек. Бұндай қорапшаны қолдан жасап алуға да болады. Үлкенірек қорап аласыз және ортасында бөлетін мынандай бөліктерге бөлетін арнайы бір зат. Бұл затты мен Германияда жүргенде сатып алған болатын. Емтиханға дайындалған кезде ол маған қатты көмектесті. Мүмкін бұны тапсырыс беріп алуға да болатын шығар. Мүмкін Қазақстанда біздің канцеляр тауарларды сататын дүкендерде де бар шығар. Егер көрген болсаңыз, онда төмендегі комментарийге жазыңыз. Жалпы немесе тапсырыс беруге болады, немесе қолдан жасап алуға да болады. Мұнда 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 бөліктен тұрады. Бұл қораптан бөлек кішкентай парақшалар керек, карточкалар. Бұл карточкалардың қаттырақ болғаны дұрыс, себебі бұлай қайталау, дайындалу барысында
және біз оны ұзақ мерзімге сақтау керек. Біз сол үшін бірнеше уақыт қараймыз. Ол парақтар мыжылып қалмас үшін және ұстауға ыңғайлы болу үшін қаттырақ парақтар алған дұрыс. Негізі мұндайды да арнайы сатады. Мәтін оқу барысында, тапсырма орындау барысында, немесе аудио тыңдау барысында, видео көру барысында жаңа сөздер кездестіріп қалған болсаңыз, онда бірден осында сол сөз жазасыз. Және ол сөз сізге қызық болу керек болатындай сөз болу керек. Барлық сөздерді бәрін жаза бергенде дұрыс емес. Және бір күнде тым көп сөз деп жазып та керек емес. Бір 10 шақты сөз жеткілікті. Бірақ күнделікті жаңа сөз қосылып отыру керек. Бір күнде 10 шақты сөз, 5-6 сөз айталық жазасыз. Артына аудармасын, немесе артына сурет салуға болады. Еске жақсырақ сақталу үшін, егер визуалды түрде еске жақсы сақтайтын болсаңыз, немесе ағылшынша анықтамасын жазуға болады. Яғни ағылшынша қазақша емес, ағылшынша. Немесе синонимдерін жазуға болады. Яғни әрбір сөздерге қалай жазу керек, қандай сурет, қай кезде қандай мысал жазу керек екенін білгіңіз келетін болса, яғни әрбір сөздердің анықтамасынан қалай жазған дұрыс, осындай карточкаларды қалай толтыру туралы көбірек білгіңіз келетін болса, онда комментарийге жазыңыздар, мен онда келесі видеоны түсіремін осы карточкаларды жасау бойынша. Яғни бірінші күні қосылған жаңа сөздер, ол мына тұрған бірінші ячейкаға, бірінші бөлікке келіп түседі. Болды. Енді келесі күні бірақ арнайы бір уақыт бекітіп қою керек. Мысалы, тұра салысымен, немесе жаттар алдында, немесе түскі уақыт, әйтеуір арнайы бір уақыт белгілеп қою керек. Және дәл сол уақытта, негізі белгілемесе де болады, бірақ солай белгілеп қою ол әдетке айналдырады. Ертеңіне осы карточкаларды аласыз, қарап шығасыз, бірақ мысалы сөз және сөздің аудармасын біліп тұратын болсаңыз, нақты айта алсаңыз, қиындықсыз, онда ол отырған екінші бөлікке өтеді. Екіншісіне. Егер табалмасаңыз, онда осы жақта қала береді. Дұрыс таптыңыз, келесі бөлікке өтеді. Міне солай, екіншіге білетіндерді жібердік. Және сол күні тағы да 10 жаңа карточка қосады, 10 жаңа сөз. Олар әрине бірінші бөлікке келіп түседі. Енді мұндағы жиілік ол күн сайын емес. Біріншіге келіп түскен сөздерді біз күн сайын қараймыз. Ал екіншіде жатқан карточкаларды күн ара. Мысалы, бұл мұнда түсті ма? Демек, ертең қарамаймыз, ертеңнің арғыны осы сөздерді қараймыз. Егер дұрыс жауап берсек, ол келесіге өтті. Ал егер еске түсіре алмасақ, дұрыс жауап бермесек, ол осында қалмайды. Ол қайтадан келіп біріншіге түседі. Мейлі ол, мысалы, 6-шы ячейкада жатсын. Егер сіз сол сөзге қате жауап берген болсаңыз, немесе еске түсіре алмасаңыз, онда ол алдына келіп түспейді, ең біріншіге келіп түседі. Және өз-өзіңізге адал болыңыз. Егер расымен сол сөзге сенімсіз болып тұратын болсаңыз, онда ары қарай жіберіп, осында қалдырып керек емес, басына қойған дұрыс. Міне, бірінші күнде дедік, екіншісі күн ара, үшінші аптасына 2 рет, яғни араға 3-4 күн салып, мұнда келесі аптасына 1 рет, одан кейін 5-ші бөліктегі сөздерді айына 2 рет, яғни 2 аптада 1 рет, 6-шысын айына 1 рет, және соңғысын 2 айда 1 қараймыз. Міне 2 айда 1 қарағаннан кейін осы соңғы бөлікке өтті ма сөздер? Болды, олар сізде ұзақ мерзімді жадыға өтті деген сөз. Олар енді ешқашан ұмытылмайды, ол сөздер қандай жағдай болмасын. Кем дегенде ол ұзақ мерзімді, ұзақ уақытқа сізге еске сақталатын болады. Мысалы, love деген сөз. Біз жиі естиміз ол сөзді, жиі көреміз. I love you, love, және оны махаббат екенін білеміз. Ұйықтап жатқан кезде оятып жіберсе, love деген не дейтін болса, бірден махаббат деп жауап береміз. Яғни бұл сөздерде сондай болады. Себебі ол ара уақытта өте келе бірнеше уақыттар бойы қайталанған бірнеше рет, және солай соңғыға өткен. Сондықтан да ол ұмытылмайды. Сонымен осы интервалды сақтау керек. Кейде есептеу қиын болып кететін болса, мұнда күн жазып қоюға болады. Қай күні сіз соңғы рет қарағаныңызды, мысалы, соңғыларын ай бойынша еске сақтап тұру үшін. Немесе қорап жасағыңыз келмейтін болса, онда мынандай канцелярлық резинкалар арқылы, резинке арқылы осылай бөлек-бөлек жасап қоюға болады. Күн-күнді, мысалы, жаңадан қосылған сөздер, жаңағыдай келесі
бөлімге өткен сөздер, міне оларды сирек қайталаймын. Деп осылай бірнеше бөліктерге бөліп қоюға болады. Немесе оларды мынандай қыстырғыштармен де бөлек жіктеп топтап қоюға болады сөздерді. Мысалы, мынау бүгінгі сөздері. Солай. Немесе тағы бір мынандай карточкалар бар. Қазір көрсетейін. Мынандай қорапшада тұрады. Ішінде 200 дана. Ол карточкалардың түрлері келесідей: жіңішке және парағы өте сапалы. Осындай карточкалар. Карточки для изучения иностранных языков. Арнайы жаңа сөздер үйренуге арналған. Карточкалар. Қорапшаның ішінде мындай брелоктар беріледі. Осылай ашылады. Сөздерді жазып, сол сөздердің барлығын бір брелокқа жинақтап қоюға болады. Осылай, мысалы. Сосын өзіңізбен бірге осылай ұстап жүруге болады. Мысалы, мына бүгінгі жаңа сөздер және кейін бірнеше рет жатталған сөздерді екінші бір брелокқа. Солай аудармасын бүйтіп қарау оңай. Жалпы тура осы принцип бойынша құрастырылған арнайы қосымшалар да бар. Ондай қосымшаларда ол автоматтандырылған, яғни сіз білетін сөздер ол сирек ойынға көрсететін болады, ал білмейтін сөздер неғұрлым жиірек келе беретін болады. Сол мысалға айтылған жаңа сөзді қатарынан бірнеше рет дұрыс жауап берген болсаңыз, ол бір айдан кейін барып бірақ көрсетеді. Яғни осы тура осындай принципте жасалған қосымшалармен де жұмыс істеңіз болады. Әркімге әрқалай. Негізі кейбір адамдарға дәптерге сөздерді тізіп жазған алфавит ретімен ыңғайлы болатын болса, кейбір адамдарға осындай карточкамен үйрену ыңғайлы. Сіз өзіңізге әртүрлі әдістерді пайдаланып, өзіңізге ыңғайлы жолын таңдап алыңыз. Және бастысы мұнда қайталау. Қазір алдындағы ұмыту қисығына қайтып келейік. Міне бұл ұмыту қисығы. Егер мәліметті қайталамаған болсақ, онда ол мәлімет былайынан келеді де ұмытылады біртіндеп. Бірақ егер бір күннен кейін қайталайтын болсақ, міне мына егер бір күн болатын болса, онда біз сол ұмытылып бара жатқан мәліметті қайтадан 100%-ға көтеріп аламыз. Міне 100%-ға көтердік. Бірінші қайталағаннан кейін ұмыту баяуырақ жүреді. Яғни мына жақта біз көріп тұрмыз бірден төмен түскен, бірақ мына жерде ол былайынан түседі. Ұмытылып бара жатқан мәліметті біз 2 күннен кейін тағы бір қайталап, оны тағы да 100%-ға көтеріп аламыз. Ол 100%-да мәлімет 2-3 күн өте келе біртіндеп ұмытылуы мүмкін, бірақ мына бірінші жағдайдағыдай тез ұмытылмайды. Асықпай ұмытылатын болады, бірақ бір айдан кейін, мысалы біз тағы да қайталап, оны тағы да 100%-ға көтеріп аламыз. Сонда мына қисық-сызықты байқадыңыздар ма? Біріншісі бірден төмен түсті, екіншісі асықпай, былайынан. Және осылай соңғысы тіпті тік сызыққа ұқсастау болып келеді. Бұл дегеніміз ұмыту азырақ болады, яғни біз игерген сөз, ақпарат ұмытылмайды деуге болады. Және осы практика толық орындалғаннан кейін, яғни мына сөздердің барлығы өтіп, соңғы айына бір рет қайталанып, 2 айда бір рет қайталанып, осы соңғы жаққа өткеннен кейін болды. Сол ақпарат сізде ұзақ мерзімді жадыға өтті, және ол мәлімет ұмытылмайды. Сонымен достар, бүгінгі видео сіздерге пайдалы болды деп үміттенемін. Аталған практиканы ағылшын тіліндегі сөздерді үйренуде ғана емес, сабақ оқу барысында немесе жұмыс істеудегі пайдалы ақпараттарды еске сақтауда және оларды максималды түрде басқаға да жеткізуге болатында еске сақтауда қолданасыздар деп үміттенемін. Егер видеоны ұнаса, лайк басыңыздар. Және каналға тіркелмесеңіздер, каналға тіркеліңіздер. Сонымен қатар жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін қоңырау белгісін басып қойыңыздар. Сонымен келесі кездескенше. Бай!